Flowers. Бірге болыңдар, ертегіні тыңдаңдар, көңілді де ақындар. Тентек Көжек, тентек Көжек. Сәлем, досым, қалайсың? Менің есімім Көжек. Мен сенің досыңмын. Мен саған өзімнің отбасыммен таныстырайын. Біз жаңадан көшіп келдік. Кеттік үйге. Жүр, досым. Міне біздің үй. Біз осында тұрамыз. Кеттік ішке. Көжегім, достар таптың ба? Таныстың ба? Жоқ, анашым, енді танысамын. Мен қазір эфирдің арғы жағында отырған достарыммен танысып жатырмын. Мен оларға үйімді көрсетіп жатырмын. Жарайсың, көжегім. Әжем, мен келдім, досыммен келдім. Қара, досым, бұл менің ата әжем. Атам газет оқиды, ал әжем тоқып отыр. Сәлем, бүгін әкем көліктің дөңгелегін ауыстырып жатыр. Көжек, не істеп жатырсың? Блог түсіріп жатырмын, әке. Әже, сен не тоқып отырсың? Жаз келе жатыр ғой. Тоқымай ақ қойсай. Көжегім, қыстың қамын жаз ойла деген. Достар, әжеммен таныс болдыңдар. Енді атамды көрсетемін. Менімен бірге болыңдар, достарым. Әже, сен не тоқып отырсың? Көжегім, шұлық тоқып отырмын.